Сәлем достар, қалай жүрдіңдер достар, амансыңдар ма? Не қылып достар? Тыңқиту қалай болады, тыңқиту достар, тыңқиту. Қалай жағдай, өмір қалай, қыздар, келіншектер? Өмір қалай отыр, өмір. Тіршілік қалай отыр, тіршілік, қыздар, келіншектер, тіршілік. Тіршілік қалай отыр, қыздар, жігіттер? Тұрсынбек қалай, қыздар, Тұрсынбек қалай? Тұрсынбекті жақсылап тұрғызбай жатсыңдар ма, Тұрсынбекті ерекше істеу керек, Тұрсынбекті. Қыздар, келіншектер, Тұрсынбек жаман, Тұрсынбекті істеу керек. Жаңа мен де мына арзан квартираға келдім, міне. Арзан квартира екен өзі. 2 этажды домда. Соны итерсіп болып көлеңке деп отырмын енді достар. Керемет тыңқиту болды достар, керемет тыңқиту болды. Мен Гүлжанат досыммен осында келіп, енді қызық болды, сонда келсек, Гүлжанат келген кезде кел деп құшақтап, енді подъезде құшақтап, көтенінен қысып, көтені сипалап, көтенінен қысып, күн ыстық қой, енді күн жанып тұр, 60 градус көтенінен қысып, терге былжырап жатқан көтенін бүйтіп шешіп, еңкейіп жалайын деп жатсам подъезде, маған айтады, тоқта дейді, қой, мені қой дейді, мен басқа қыз таптым дейді, саған дейді. Ойбай дедім, неге дедім, басқа қыз таптым дегесін қуанып кеттім енді, қандай қыз екен ол деп. Бір подружкам бар, соны итересің ба дейді. Мен енді әрине, конечно, енді сразу итерем деуге енді ұялдым мен енді, досымнан әрі-бері не қылдым енді, былай қимастық білдіріп, ұрсын өзің жақсы едің деп. Сосын айтты, қой деді, мен неғым келіп жүр деді, мазам болмай жүр деді, күн ыстық деді. Бір подружкам бар деді, шымкентский қыз деді, сол шымкентский қызды итересің ба деді. Итерейін дедім. Керемет келіншек екен, өзі жас қыз емес, үлкендеу келіншек, керемет шымкентский акцентпен сөйлейді, шымкенттің акцентін білесіз ғой. Жіберсеңдерші, ұстаңызшы деп сөйлейді ғой, керемет, бір акценті басқаша ғой, шіркін, жақсы шымкенттің. Шымкентский қыз екен, жақсы. Соны айтты маған, итересің ба деді. Сосын жақсы көрейін дедім енді. Несіз көйлегін көтеріп, келте көйлекпен жүр ғой, енді күн ыстық қой, айттым ғой, 60 градус. Бұтындағыны мәстірсей бар еді, бір сызық мәстірсей, ақ мәстірсейін бір шетке қайырып, артық тесікке, 2 тесікке қолды тұғып, бұлшырап жатқан жерге өзі уқалап адырем, қолды тұғып, ол жерде де өзі боқпа бірден қоп қою бірдеңелер, енді уқалап тұрып ем, бармақты тұғып жалайын деп бұлшыратып. Сонымен маған солай деді ғой, сен деді, ана қызды итер деді. Сосын мен жақсы дедім мен, құрсын қалай жақ дедім. Сөйтіп енді сол қызды енді қызық болды, сөйтіп квартирге бардық. Барсақ бір келіншек отыр, үлкендеу келіншек, жасы 40-тағыда, керемет келіншек енді, шіркін, фигурный, арық, акценті керемет, шымкентский акцент деген, Шымкенттің акценті жақсы сөйлейді ғой, білесіңдер ғой. Бардым да енді Гүлжанат таныстырды да, сосын өзі кетіп қалды. Давай жақсы отырың деп. Сап салғын енді квартираның іші. Кондиционер ұрып тұр. Далада 60 градус ыссы, құшақтап, отырып, сосын бір бөлмелі дом ғой, квартира. Үлкен бір бөлме, старый двухэтажкілер. Үлкен бір бөлме. Менде кухнясы бар, кухнясына бардық. Алдын тамақ, ішетін ішімдіктердің бәрін Гүлжанаттан беріп жүрмін. Столда тұр екен, бәрі сосын отырдық та, шіркін, жарықтық тек отырып. Пиволар бар еді, пиволардың аузын ашып шарт-шарт еткізіп, өзім шөлден өлейін деп. Қара тер қан сорпа болып тұр ем, күннің ыстығына. Футболканы шешіп тастадым, майканы шешіп тастадым, қарным қампиып, жалаң бұтымдағы шарбалымды шешіп тастадым. Ішінде плак-пұтырсейім бар, мен плак-пұтырсей киіп жүрем ғой, қыздар, келіншектер. Плак-пұтырсейін, мәстірсей киюге ұялам, мәстірсей тек бір сызық мәстірсейім бар. Бір сызық мәстірсей тек неге кием, саунаға кием, қыздарға барғанда. Саунаға, енді ана бұлай бар, квартираға неге барғанда плак-пұтырсей кием, кәдімгі апайлардың подарит еткен плак-пұтырсей бар ғой, қысып тұратын, сол бұтымда плак-пұтырсей еді, сол
шарбалды шешіп тастап плак бітірсеме отырдым жалаң бұт тек бұтында тек бір плак бітірсей бар бұған үш бұрыш. Жаңа жас шымкентский аты бірдеңе деді, Гүлжахан деді ма, Гүлжауһар деді ма, Гүлжауһар деді ма. Құшақтап сүйіп, мойнынан сүйіп, керемет қыз қатын екен енді, қыз емес қатын ғой. Емшектерін қысып арық, өзі емшегі де жоқ, арық қатын екен. Мойындарына сүйдім, ол да дайындалып отыр екен, тап-таза болып, үсті бұрқырап тұрып, шіркін керемет. Мойнынан сүйіп, аузынан сүйіп, мен аузынан сүйуге мұқтажбын ғой, мен құмармын ғой. Келіншекті құшақтап тұрып, белінен тақылып құшақтап, аузынан сүйдім, ерінен. Былшыратып бір ерінен 10 минутта ерін тістеп сүйдім, ерінен жақсылап. Сүйіп, былшыратып, былш-былш еткізіп, тілін тістеп, ерін тістеп, былшырап кетті екеуміздің аузымызда. Кейін мойнынан тістедім, мойнынан сүйдім, аузынан сүйдім, бетінен сүйдім, көздерінен сүйдім, шіркін, керемет сүйісу болды. Кейін үстінде бір халат сияқты бірдеңесі бар, шешіп тастадым, ішінде лепчик тұрсый бар екен, лепчик қара емшек қап, қара керемет. Сосын тұрсый, қара тұрсый комплект. Мерс тұрсый емес, кәдімгідей тұрсый, тұрсыйлерін қысып, емшектерін қысып, сүйіп неткесін. Сосын соғып бердім, Тұрсынбекті дедім, Тұрсынбек соның арасында тұрайын деді. Сосын сол жерге столға отырғыздым, столчикке көкінеді, өзім қасында тұрып. Сосын плак тұрсый шешкем жоқ, плак тұрсыйден Тұрсынбекті шығарым. Тұрсынбек өзі де шамалы тұрар тұрмас ерініп тұр енді. Тұрғысы да келіп тұр, тұрмақысы да келіп тұр енді. Бірден баяғы жас күндердегі дейіп, бірден атып тұрмайды ғой, қартайған ғой Тұрсынбекте. Сылбырап тұрып еді, ұстап тұрып, тартып, уқалап, қысып, басындағы қалпағын тартып тұрып, шамалы қатайттым да. Біздің Гүлияның бетіне ұрдым былай Тұрсынбекпен. Ол деп күлді, ол қойыңызшы бірдеңе деп шымкентский акцентпен. Сосын давай дедім да, аузына тығып жібердім. Керемет екен, аузына алып жүрген қатын ғой енді. Қылқ еткізіп Тұрсынбек жұтып жіберді, Тұрсынбектің басын. Қылқ еткізіп шамалы неткесін Тұрсынбекте тұрды қақайып. Сосын керемет болды, шіркін, шыдамай сол шашынан тарттым да, шаш ұзын еді. Ұзындау шашынан тартып тұрдым да, тек аузынан пердім, тек аузынан ұрдым, тек Тұрсынбекті аузынан шығармастан, тек аузынан қылқ еткізіп аузынан ұрдым бір-екі рет. 5-6 рет бір ритммен. Өз шыдамай менікі де. 2 күн болып еді, 2 күн алдынша қатыным драшт етіп ағызып беріп еді. Үйде жаман қатыным бар дедім, ол көмпек қатыным. Сол көмпек қатыным 2 күн алдын сол қолмен драшт етіп ағызып беріп еді. Сол енді жаңа мына қатыным аузына беріп, аузына ағыз жібердім. Шығарғам жоқ Тұрсынбекті, аузына деп аузының ішіне бітіріп жібердім. Құрсын керемет кайып бол, енді ол да қарсы емес, ол да деп деймі, керемет бір шымкентский акцентпен күледі. Сөйтіп аузының ішіне бітіріп шіркін, соңғы тамшысына дейін шығармадым. Кейін өзі қылқ кетіп шықты. Кейін деп күліп тұрып, сол жерде көкінеді раквина бар ғой, қол жуық соған барып түкіріп аузын шайып жатыр. Сонымен